Қазақстан Республикасының азаматтары Серікқали Жұмағалиұлы және Қайырғали Өмірбайұлы Қылмыстық кодекстің 6-шы бап 175-ші тармағына сәйкес 4 жыл бас бостандығынан айырылсын. Шоу керек емес! Хорош! Сикочка наград! Фензумис! Не сниматься зиме! Канаград-то! Айналып келгенше, уәдеңе берік бол, мен сендікпін өлгенше. Ауылым сенің іргелі, шай көйлегін бүрмелі, айтарыңда айтып қалып тұрмын ғой жүргелі. Қош бол сәулем көргенше, қайт айналып келгенше, уәдеңе берік бол, мен сендікпін өлгенше. Алдан дұрыстап бір атылып кетпесін. Атылмай. Атылмай. Былтыр жапқан банкілерің түнімен тарс тұрсын. Кандагардың бомбасы құсап, инфаркт болар жазадық қой. Ол мен жапқан банкілер емес қой, сенің жапқан банкілерің ғой. Ойдырма, маған сұр деп жазылып тұрдым. Әй, әйелдің ісіне араласпай, одан да анау квадроциклін жөндеш. Әй, мен соны бұйыл сатсам ба деп отырмын. Сатайық. Сатып, орнына бір жигули алса, қайыр үшкінде бірдеме табылар, ә? Одан да осы квадроцикл тұра берсінші. Жүрмейтін машина алмай-ақ қояйық. Жүреді ол. Газет келді ме бүгін? Келді. Әкел. Ана, военкоматтан келген қаты бар бірге. Военкомат мені шақырып ба? Мені шақырыпты. Қызықсың ей, даптарда екі ұлың бар, соларға кепті. Не қайда? Көзенегім қайды мен? Военкомнан? Біздің балалар сабақты ғой ол. Военкомның есі дұрыс емес пе? Арман, телефондарымыз қосайықшы, мен жаман уайымда батырып. Сендер өздерің не істегендерін білмейсіңдер. Телефондарын өшіріп тұрғандарын дұрыс болады. Жоқ, қорқақ, не телефонды өшіріп қойдың ба не? Ой, телефонды өшіргенше оданша предрасадцияға қоя жамайсың ба? Переадресация. Соған сол бір переадресация демей, бір оңайрақ ат қойса қайда дей. Сен сөйтіп переадресация қойдың ба? Не сөйтіп қойдым ғой, зато қазір интернетті спокойно отыра бересің. Менің қалай оған басым жетпеген, а? Оң көш қайрош, сен не істеп қойдың, а? Бізді неге полиция іздеп жатыр? Болды, біз енді құрыдық. Енді түрмеде жүреміз енді. Сүйкөш немнеге жылай бересің ке сен, е? Ертең үйленсең де келіншегің жылап отырса, жанына отырып ал, жылап отырасың ба? Кетші бар, ей. Кетші бар. Уайымдамаңдар, бір амалын табамыз. Айтып тұр ғой Арман, уайымдама деп отыр. Бір амалын табамыз деп отыр. Ары кетсе сотталамыз, болды. Бұл ауылда келдіңсіздер өте көп. Мысалы мынау ауыл әкімі жасы келгеннен кейін ба көп нәрсеге мән бермейтін болыпты. Міне соның салдарынан ауыл тұрғындары бетімен кеткен. Оның үстіне ұрлық зомбылық та көбейген. Мына ауылдың полиция өкілі жергілікті биліктің айтқанынан шыға алмайды. Енді осыған шара қолданып жатыр ма? Жатырмын. Жатырмын болғанда шара қолданып жатырмын. Мына әрбір істің өз қалпына өрбуіне ықпал тигізудемін қазір. Болашақта барлығы сағат секілді жұмыс істейтін болады. Көп рахмет. Рахмет. А, кешіріңіз. Эфирге қашан шығады? Ертең кешке. Аха, жақсы болды. Мынау майын жақында ауыстырған ғой. Е, ауыстырса ол салып қой. Е. Алып шыға бермей бітіп қалады екен. Е, бұмба, қаланы бір-екі сағат айналып қыдырып қойтпадық па?
Алматыны бір-екі сағат айналып қыдырып қайтатын бүлдірген емес қой саған? Қат жүгірсең шетіне қарай шығып кетесің ғой бүлдіргенде. Оның үстіне жаяу жүруге жылан жоқ. Жаяу емес, көлікпен барамыз. Көлікпен баратын не? Әкең автосалонның директоры ма саған? Менің әкем автосалонның директоры болса, сен де әкең автосалонның директоры. Енді әкеміз бір ғой. Қатырасың. Ана көлікке барамыз қазір. Мынаны немнен жөндеп отыр ғой? Мынаны жөндейміз, анамен барамыз. Енді тезді бітіріп тастайықшы мынаны. Әй, анау жоғалған жылқылардың бәрі төбеттікі дейді. Ой, қайдағы? 5-6 ғана төбеттердікі дейді. Сен білесің бе, мен білем бе? Барлығы төбеттікі. Ей, тұрш отырыңдаршы. Оның ешқайсы да төбеттікі емес. Ойбай, сен қайдан білесің? Ей, төбеттің жылқысы жоқ деймін сендерге. Оның бәрі ана Құттыбайдың ісі. Елдің бәрі өзімнің жылқым тезірек табылсын деп, мына елдің бәрі алдап жүрген Құттыбай. Ойбай, ол Құттыбай. Ана ауыл, аймақ, полиция әкімге дейін қорқып жүр. Неменеге қорқып? Ойбай, қыздар, айтпақшы, әкімнің қорыққаны соншалық, өз-өзіне ыстық су құйып жіберді. Әкім бе? Иә, біздің әкім. Содан ана полицияларға айтыпты, денсаулығым жоқ, жағдайым жоқ деп үйінде жатқан көрінді. Ойбай, Құттыбай, өз-өзіне ыстық су құйған? Иә, демен мен барлық жері күйіп қалды ба? Барлық жері күйіп қалды. Ей, не болды? Жылқы жоғалды деп күйіп өлеме байқса. Құдай сақтасын. Өлмей ма деп, ұрма мені. Жаңа журналистерге саған солай айт деп кім айтты? Вообще-то ол журналистерді кім шақырды мына ауылға? Ой, Аманжол аға, ол мен бір сұхбатымнан сіздің абыройыңызға ештеңе етпейді ғой. Бұл жерде жеке бастың емес, бүкіл ауылдың абырой тұр. Мен сен сияқты қарабастың қамын ойлап қалған адам емеспін. Мен не айтсам да шындықты айттым. Ей, сен бала, қателеспе! Өз орныңды біл. Айтпасам, орныңды таппай қаласың. Кім орын таппай қалатын, уақытыңды көреміз. Дилен, не істейміз енді? Менде бір адвокат бар ғой. Қайда ол? Багажникте. Ха? Әзілдейм, әзілдейм. Сен қызықсың. Адам сонда сұрақ қоя ма? Адвокат қайда? Өз жұмыс орнында отыр ғой. Кеттік онда соған. Онда Дилен, сол адвокатқа барғанша мен сені машинаңды айдап барайыншы. Мен мынауым бар ғой. Розыскте жүрген адамға ұқсамайды ғой. Ертең тағы сотталып кетсек, машинаңды айдай алмай қаламыз ғой. Сотталмай тұр, айдап айдап қалайық та. Жапша аузыңды, жапша аузыңды. Кет, кет. Дилен, мына кілті қықты. Сеге, мына жақта отырасыз ба? Мен ары жақта отырайын. Сен қалада, сен қалада. Жоқ, менде документ жоқ қой бұған. Өз документі жоқ. Кет, кет. Машинаға отырғаннан кейін болды ғой. Сонымен кеше кім болды қасыңда? Сиыр. Сиырдың толық аты жөні. Түсінбедім. Ана қотырлардың аты жөні бар ғой, сиырдың аты жөні қандай деймін? Жоқ, кәдімгі сиыр ғой. Жарайды, не істедіңдер? Әңгіме айтып отырдық сосын. Сен мен қазір басқаша сөйлесем. Братан, брат. Мүмкін осымен тергеу доғарарсың. Жігіттердің ешқандай кінәсі жоқ. Нақты дәлел болмаса, ұзақ уақыт бойы ұстап отырудың қажеті шамалы. Мүмкін араласпай қоятын шығарсыз. Нағыз мен араласатын іс бұл. Егер әр адамды осылай ұзақ уақыт бойы ұстап отыратын болсаң, мен прокуратураға шағымданам. Бұл тарт, тарт, тарт. Жақсы тарт. Қаттырақ тартсай. Ей, дұрыс тұрып тартсайшы, мұна тартқалың мен сен мұна асфальт баққа жабысып қойын деп отыр ғой. Мә, бензин өзің тартшы. Мен аллергиям бар, бензинді өзің тартып бер, жақсы тартып отырсын. Тарт, тарт, тарт тез. Қалаға жаяу уақыт шығып қыдырайықшы. Қалай жаяу бармақшысын? Мынаның бензиннің ананың машинасына құямыз да, қалаға қыздарды отырғызар. Қыдырмаңыз ба? Жаңа ғана қожайын келіп қалмай ма?
Жоқ, қожайын келмейді, ана машинаң айтып отырсың ба? Қожайын келмейді оның. Өзің айтты, қапшағайға кетіп бара жатым деп. Тез-тез толтыр, толтыр. Ей, қалада қандай қыздар күтіп тұрғанын білесің бе бізді? Бұл, бұл, бұл. О, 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 міне. Кетті. Ей, кетіп отыр. Омекен, мен бірден айтуым керек. Иә. Негізі ертерек айту керек еді. Қазір енді қалай айтарымды білмей отырмын. Мен олай қорқытпаңызшы. Ол саған ауыр тиеді. Ауыр тимес үшін итальянша айтып көрейін. Ту, айтыңызшы енді. Жарайды, жарайды. Анау Құттыбай ақсақалдың жылқыларын ұрлаған мен. Сіз не айтып отырғаныңызды білесіз бе? Иә, білемін. Құттыбайдың жылқыларын алған мен деп отырмын ғой. Не үшін? Сенің әкең екеуміздің қатынасымызға қарсы ғой. Мені бейшара санайды. Неге олай жасадыңыз, Мұрат? Мен оңай байып кетудің амалын іздеп жүрдім. Бірақ бұл туралы ешкім білмейді оны екен. Сен де ешкімге айтпа. Сіз ешкімге айтпаймын деп уәде бересіз бе? Бердім ал. Бердім. Негізі жылқыларды ұрлаған маэстро. Маэстро? Ол барлығын сіз үшін жасады, иә? Оңбаған. Біліп едім соның арты таза емес екен. Әке, оны дұрыс түсініңіз, ол... Түсінгім келмейді. Мен қазір кімге звондайын мұны. Алло, Мәлік! Мәлік, тоқта! Мен саған айтатын бір шұғылақ баратын бар. Тоқта! Ауылдан еш қайда шықпай, тыныш жүріңдер. Сосын мен шақырғанда келетін болыңдар. Кім? Тимон, бер келші. Е, аға. Не ол? Мына машинаның бензин толып кетті ғой. Ол енді біздің естомыздың атынан сізге сыйлық енді. Рахмет, жігіттер. Сервистерің күшті екен. Иә. Рахмет. Рахмет. Келіп тұрыңыз, аға. Рахмет. Сау болыңдар. Әй, Мәлік, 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 таптым мен, таптым. Әй, ұрыны таптым деймін, ұрыны. Ұрыны? Е. Ой, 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 кім екен ұры? Кім екен десе, ол маэстро, маэстро. Маэстро? Маэстро. Маэстро. Е, неге күлесің ей? А? Оны білесің маған кім айтқанын? Кім? Ол мекен айтты маған. А, ол мекенге өз айтты маэстроның. Өзіліп, өз айтқан, ә? Мен саған баяғыда айттым саған, баяғыда айтқан мен саған. Соның көзін құрты көрек деп саған. Я, жүкә не болды? Не жаңалық? Әрбір секунд сайын қабар беріп тұрмаған. Жарайды. Аман жол, жол аман ұлы. Сіз өзіңіз білесіз ғой, біздің балар ондайға бармайды. Бұл Қайроштың әкесі Өмірбай Сәрсенұлы. Тіпті осы осыларды біреулер беріп әбет етіп жүрген болмасын. Ал бұл Сикоштың әкесі, мал дәрігері Жұмағали аға. Жұмекен, не айтып отырсыз? Беріп әбет еткеніңіз? Жарай, жолдастар. Енді біреулер алдады ма? Жоқ, арбады ма? Түсінбеушілік болды ма? Оны тергеушілер анықтайды. Мен өзім сендерге ақпарат беріп отырамын. Уайымдамаңдар. Мен өз түсінбеймін. Мұна, сенбеймін біле мұна тірлікке. Жұмыстарыңызға барыңыздар.
Айтпақшы әбек ау, мына жаңа орынбасарыңызды айтамын. Біздер өзіміз бір оқыған, тоқыған, әсем бір маман деп жүрсек, СС-тің солдаты сияқты. Мұндай орынбасармен қалай жұмыс жасап, қалай шаруа жүргізіп жүргеніңізді түсінбедім. Соны айтам. Бәрін біздің жігіттерден көріп. Сөздің ашығын айтқанда, әбеке, бізге сіздің орынбасарыңыз ұнамайды. Сау болыңыз. Жарай, жақсы. Жұмыстарыңызға барыңыздар. Алло, ассалаумағалейкум, генерал мырза. Саулығыңыз тілеймін. Есіңізде ме? Тойда танысып едік қой. Бүлдірген ауылының әкімі, тадыл. Ұмытпапсыз, рахмет. Самат, көмекті шынтызе. Мансур. Мен сіздерге баяғыдан бері айттым, балдарыңды ырбаңдатпаңдар, еркелетпеңдер, мен ұсап қатаң болмайсыңдар ма? Самат, сен көмектесесің бе, көмектеспейсің, байты сон. Жарет, сен ана военный комиссариаттың нөмірін бес маған, аты жөні телефон нөмірі қандай? Жас, жас. Жарет, мен артынан хабарласам, мен со военный комиссариатқа звандап, үстіне жай түскендей болайын. Бол, жарет. Немене сол шыма балдарын ырбаңдата береді, ырбаңдата береді, адамның жынын келтіріп. Сол бая әкім шығар, Сикош пен Хайрош. Оны қайдан білесің? Ой, енді ауылдың қазір жаңалықтарының хиті солар ғой. Мен олардан күтпеп едім. Әйтеуір білмеймін, камераға түсіп қалған ғой. А, таба, ай, таба, таба. Ана Хайроштан бар ғой, бәрін күтуге болады. Өз кішіні бұзықтап еді. А, сер қайлаға не жоқ десеші? Менше олар емес сияқты. Мәлі келмейін бар ғой. Үйіме ана базарға бар ғой, камера қоймасын болмайды. Мен қорқайын дедім. Ей, сенің заттарың кім ұрлады? Майда шүйде қайда. А, бұдырық, кім біледі? Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсың, сақал? Е, қалайсыңдар. Алла деп. Е, Мәлік. Ана төбет қабырласты. Жұрқыларды көрем дей ме, әйгеге қосайым дей ме, бірдеме бірдеме найта дейді. Онда жұрқылардың ұрланғанын айтпадыңыз ба? Соны айта алмадым. Қызықсызсы, айта салмадыңыз ба? Бәрі бір жылқыларыңыз табылмайды. Қойшы айналайын, сенің аузынан бір жақсы сөз шықпайды екен. Адам өзі уайымдап тұрған кезде, қойшы сен. Айттым мен сол кезде мен сізге, айттым. Жылқыларды сатып алыңыз деп. Қазір жылқылар табылатын болатын едік. Енді оның мұны бұлай болатынын қайдан білейін мен енді. Білгенім жоқ қой. Уайымдамаңыз құтты баяды. Жылқыларыңыз табылады. Ха? Әй, рас па? Ха? Жақсы болды онда. Алло, Берік, мен ғой Самат ағаң әкімшіліктен. А, Самат аға, хабарласқаныңыз қандай жақсы болды. Сіздің ұлыңыз ардақ бар ғой, соны әскерге алып кететін шығар. Соны сізге айта алмай қойып едім, қол тимей кетті. Әй, ол оқуда ғой әскерінес. Қойыңызшы, Самат аға. Балаңыз оқын тастап кеткеніне 5 ай болды. Қалай әскерге алып кете алмайды? А, солай ғой, Самат аға. Не айтайын деп едіңіз? Жоқ, ештеңе, артынан хабарласам. Сен осының бәрін мойнайлайтын ақымақ табам деп едің ғой. Қарада тұр, ұйымдастырған сенсің мен. Бірдеңе болмай қалатын болса, сен жауап бересің. Ойымдамаш, бәрі ойдағыдай болады. Қайда ойдағыдай. Ана жылқылардың арасында төбеттікі бар екенін естігенімде маған бірден ұнаған жоқ. Оның үстіне анау участковый мәлігің сенің. Пысықсыны білгіштен бірнен сен құртпаса болғаны.
Үшеу ұнамайды ол маған. Маған да ұнамайды. Маған да ұнамайды. Не қаласың оны? Не қаласың? Атем, анау сұрайды. Так, анау көгеттерді жібердік. Сосын сол жігіттердің Қайырғали мен Серғалидің үйлерін, жұмыс орындарын тінту керек. Бастай оны тұра бергенше. Ондан неғып тұр. Кеттік, ә, кеттік жүріңіз. Ана Мансур мен Зәуреш туралы сізге жылы өсек естіген жоқсыңдар ма? Жоқ, не болыпты? Не болыпты? Олардың балалары бар ғой, пысық қой. Иә, иә, иә. Қалаға барып, эсто ашып, бизнеспен заниматься етіп. Мәссаған. Е, Жәмилә, қандайсың, ә? Ау. Әй, бизнес емес қой. Е? Эсто біреудікі. Солардың қолына барып жалданып жұмыс жасап жүр екен. Мәсе, олар қайдайсың? Ой, тегі. Не болды? Сенде ләзат бар ғой, әп әжептеуір әңгіменің бұт шытын шығардың ғой, тегі. Адамның өтіргін ашпай отыр шосы. Ойбай. Жәмилә енді қате есті деген мен басаған? Жәмилә неге өтірік айтасың сен? Сен бір ылғи шын айтып жүргендей. Ана бар ғой, Мансур мен Зәуріштің балалары бар ғой. Оқудан шығып кетіп еді ғой. Соны екеуі енді естіп жатыр екен. Қызығы, ел жұрт бәрі біледі ғой. Енді естіп жатыр ма? Ел жұртты қайтасын өзіміз бірінші естеміз, бол соған ризамын мен. Жоқ, балалары былтыр шығып кетеді ғой. Қой жаңа, бұл да өтірік шығар сені. Шынымен ей. Өтірік айтып жүресің ғой бәрі. Шынымен ей. Саған сен алмайтын болды. Болды. Біз бірінші естіп қойдық қой, ел екінші естісін айтып. Бізге кім айтады оны? Рас па екен? Әй, рас, рас. Шынымен. Екеуі не істерін білмей отыр дейді. Өзінің сол болып, сауап болып. Иә. Сауап болыпты дейді. Неге? Ішің тар бір сондай оңбаған адамсың. Неге? Өзің өтірік өсек айтып. Өзің балаң шығып кетсе қалай болады? Өзің балаң оқудан шығып кетсе. Қойшы, қойшы. Неге сауап болыпты, сауап болыпты деп. Қойшы осы сен. Үйге барып шай ішіп. Мен бар ғой, бір жерге отырудың қажеті жоқ. Сен үйіңе бар да шай қойшы. Қойшы, саған шай бермеймін. Ал, қыдырды қал. Қымбат машинамен. Ойбай, Алматыны көрсетем, түнгі Алматы әдемі. Қыздарымен таныстырам. Қайда соның бәрі? Жүрек айнығаннан басқа ештеңе көрген жоқпын. Бензинді ар жақ тасып, қайтадан бер жақ тасып мен. Е, главный не победа, участие деген сөз бар. Ондай участиенің керек емес. Бір жолың болмайтын адам екенсің. Жоспардың бәрін. Е, жоспар деген сонда сен қаңғу ма? Енді үйде бір қаңғыс керек қой. Е, керек емес. Қайда тыптың жотқанымыз жақсы болды. Бірден шырақпасаң не істейсің, айтшы? А? Қазақта жақсы сөз бар, тыныш жүрген бай болады деген. Тей. Қанша болды тыныш жүргенімізге? Бір байған жоқпыз ғой. Қойшы, болды. Жаңа алған бензиніңді сол машинаға барып құй. Е, өзің ғой. Неменеге сен алдың ғой? Бір адамға жұмыс тауып бере дейсің. Бар, бар, бар. Е, өшеш анауыңды зарлатпай. Е, бопте, түрмеде көп уақытым болады, сол кезде адуши тыңдармын. А мен түрмеде отырып тыңдағым келмейді. Онда тыңдамасай адушин. Бәрекелді. Ассалаумағалейкум, Құттыбай. Уағалейкум әссәлем. Ал, қымыз бар ма? Өй, сен не айтып тұрсың? Сен не, мені мазақта қалы келдің ба? Жылқышы жоғалған адамнан қымыз сұрағаның қайсасқаны ма сенің, а? Енді ажуланбаңызшы енді. Әдет қой. Сізден ғана қымыз сұрақ болған. Одан дәлгі тергеуіңде не болып жатыр? Бірдеме бар ма? Табатын болдыңдар ма бірдеме? Әзірге жоқ. Мен сіздің мына қораңыздың айналасын тағы да бір қарап шықсам деп едім. Қара, қара, мүмкін жылқылар ана сәкінің астында жатқан шығар. Қара бәрін көр. Ей, бар болды. Сәкін. Қараймыз, қараймыз. Қара. Ал жәке, не жаңалық болып жатыр? Ауылда бар ғой, мына тергеушілер қаптап кетті. Үйден шыға алмай қалдық. Ал мен осының анығын білмедім осының. Осылардың түрі жаман. Менің балам мен Қайрошты жаманатты қылатын ойы бар осылардың. Олар жасауы мүмкін емес. Енді? Кейде ойлаймын. Тіпті осыларды біреулер беріп әдетіп жүрген жоқ па? Түр жәке, сен де қайдағын айтады екенсің. Саған бар ғой, ана детективкен оларды көруге болмайды. Әй, несіне таңырқап таңғалып отырсың? Күнде жағымас, жақсат, жаманат, күнде көріп жатырмыз ғой. Несіне таңғаласың оны? Әй, сенкі былай тұрсың.
мына қайрошты бар ғой, ертең түрмеге қамайтын болса, мына жердің астында құрт бар емес пе, сол болып ол түрмеден қашып кетеді. Дедектипті өзің көріп жүрсің, сенің дедектипті. Ол сенің айтып отқан дүниең Американың киносында болады. Қазақстанда ондай болуы мүмкін емес. Бізде қалаған уақытына шығарады. Ой, сен де қайдағын айтады екенсің. Осы сенің балаңның есі дұрыс емес. Бүкіл шаруасын тастап, аналардың артынан еріп кетті. Ай, жұмысы қайда сонда? Немене сенің балаң, сенің балаң деп? Өзіңді айтатын адамсың ғой. Енді дұрыс қой. Ер баланың тәрбиесімен әкесі айналысу керек. Достары ғой қанша дегенмен. Қуанышта қасында болып, қиындықта қашып жүрсе оның несі дос? Қолымнан келгенше көмектесем деп кетті ғой. Оның қолынан келеді дейсің бе? Ал егер де шынымен де солар ұрлықты жасаған солар болса ше? А? Қойшы, қайдағы жоқты айтпай. Жоқ әлде сен де солар кінәлі дегенге сеніп отырсың ба? Білмеймін. Мұрат, сен осы ақыл есің дұрыс емес. Не болды? Неге маған жылқыларды ұрладым дедің? Ал сен неге оны жүгіріп барып әкеңе жеткіздің бірден? А ол болса мені темір тордың ар жағынан бірақ шығарып отырсты. Әкең мен туралы не ойлайтынын жақсы білемін. Жарайды, оны қоя берші. Ертең екеуміз үйленеміз, жанұя боламыз. Сол кезде осындай болған жағдайдың барлығын жүгіріп барып әкеңе жеткізіп отырасың ба? Соны айтшы. Кешірші. Көбедау саған айтарым, келмеді сыра байқағын. Сағынып жеткен көктемім, сағынышаның айтанын. Сағынып жеткен көктемім, сағынышаның айтанын. Қылығың нәзік еркелеп, айтасың маған ерте деп. Ал менің жалғыз арманым, жету ғой саған ертерек. Ал менің жалғыз арманым, жету ғой саған ертерек. Арман, бірінші үйге кіріп тамаққа тойып алайыншы. Осы тамақтан басқа ойлайтын нәрсең бар ма, жоқ па? Бар,
Леди? Жоқ, жігіттер. Сендер үйге бара алмайды. Сендер күдіктісіңдер. Сондықтан бірінші полиция бөліміне барамыз. Иә? Дұрыс айтады. Сигос? Сигос? Не? Екеумізге күдіктілер деген күшік жарасады екен, ә? Ал маған күдіктілер деген сөз мүлдем ұнамайды. Құдай біледі, саған түрменің формасы да жараспай, Фаридаға да ұнамай қаласың, ау деймін. Е, қайрошкасы он бақтағыдай секіріп тұрып бір дедім, өмір бойы сандырақ тақ боласың, түсіндің ба? Абайлаш, секіріп деп емдеп, мәшеден секіріп қамаш еді. Айғаным, Арман Темірхан ол қайда? Ол жұмыста жоқ. Ол қайда? Білмеймін. Неге білмейсің? Ештеңке айтпады, жеке шаруалармен жүрген шығар. Жеке шаруа дейсің ба? Жарайды. Алло? Иә? Алло, Әсет? Ана басқызмақ орында жоқ. Бұл жайында Есен Төреханович-ке баяндасаң болады. Түсіндім. Я-я. Саламатсыз ба? Саламатсыздар. Есімім Жомарт Қаптағаев. Мен Серікқали Жұмағалиұлы мен Қайырғали Өмірбайұлының қорғаушысы боламын. Түсінікті. Мен танисыз ғой. Танимын. Қалай есімің аға? Жақсы Арман. Я? Не істегендерін білесіңдер ме? Ауыр. Қылмыскерлер. Түй, мен қорқып тұрмын. Қорқпа, Сикош. Қашамыз түрмеден. Мен сондай мықты күйіне көрдім. Ойтал басылай бермеші. Адам өзі қорқып тұрса. Алаңдайтын ештеме жоқ. Қазір бәрін айтып беремін. Мына шаруаны ұзаққа соза бермей, тезірек бітіріңдер. А, айтпақшы, Есен Төреханұлы, бүгін Арманның кабинетіне барсам, жұмыс орында жоқ екен. Мына қағаздарға қол қойып үлгерді. Неге жұмыста жоқ? Тәртіп деген болу керек қой. Жарайды, бара бер, шешеміз. Жақсы. Бізде жағдай осылай Арман. Түсінікті. Өзіңізде версия бар маға? Версия деген жетіп артылады. Онда алдымен мына мырзалар өз еркімен кел деп тергеушіге хабарлайық. Сосын үшеуміз бір кісіге барып жолығамыз. Кімге жолығамыз аға? Бір кісіге барып жолығамыз. Барғасын көресіздер. Осы іске байланысты. Кел, кір. Е, анеке ойықта. Ай, мұғамын мұсылман. Не? Ассалау ғой да өлі, ассалау аманыз. Уайлекум салам, отыр. Ой, осы креслоды отырып алып кісіліктерің бас мә? Мәңгілік емес қой бұл кресло. Мыж-мыж. Сен мұны ауылдың әкімінің кабинетте отырсың ғой. Жұмыспен сөйлесің сен? Жұмыспен сөйлесік, жұмыспен сөйлейік. Онда не ары ана әнекеуінің аты жөнін айтпай, ана екеуі деп. Ой, сөйлесек сөйлейік ал. Жарайды, мақыл. Алттан кейін көреміз ғой, класстас. Жұмыс бітсін. Мақыл, қайдан ау? Қайыр өштің, Сикош. Ой, Арман шоу қалаға барып қайтыпты. Қой? Иә. Арманда бар ма екен? Иә. Міне?
Бұндай маңызды информацияңыз үшін сізге рахмет. Бұдан кейін сізді мына ауылдың өсекшілерінің басы қетіп сайлаймын. Мөр болады, заңды түрде, пешатыменен, сосымызда удостоверение береміз. Суретін жабыстырып, бастығы деген көрсетіп. Аузыңдан дұрыс әңгіме шықпасын сен. Бір дұрыс сөйлесең, бір жерім кесейіп қалама сен. Қай жерім? Өй, қой шей. Осы жерге келіп, бір офистің бір копиясын шеп, бір демалып қайтамыз ба десек. Мен ашпаған сен, негіз, мен ашпаған. Саған оқытылу керек. Мақұл, е, ерінді де жоқ. Қой, қой, қой. Әй, бала, қалай жағдай, жақсы ма? Жақсы барлығы, өздеріңізде. Шүкір Аллаға. Осы ауылдың айлығы жоқ қарауылы. Ал сеніңіздерің осы ауылда сайрап жатыр. Сонда сен жылқыларының ұрлаған нақты кім екен білесің ба? Әрине білем. Мен түн ойым ұйықтамай. Ей, дұрыс табайш, ә? Қалай болды жағдай, соны айтшы. Санжар арнайы адамдар жалдады. Сөйтіп күзетшінің ұйықтап жатқанына көз жеткізіп болып, хабар берді. Жылқыларды ауылдың сыртына апарып тиеген көліктің нөмеріне дейін білем. Ей, сен баяғыда не қып айтпай жүрсің осыны, а? Менен ешкім сұраған жоқ. Тағы не, тағы не ары қарай, не білесің тағы? Біраз нәрсе білем. Юсіптің есегін ұрлаған Қайрош пен Сикош. Лётчиктің моторында алған солар. Көгейттер Санжардың сыбағасын дұрыстап тұрып берді. Оның өшігіп жүргені де сол. Ал сіздің қораңыз дұрт екен, маэстро. А? Мұрат! Е? Ал Аманжолаға Акиматтың 75 литр солярканың... Лек, болды, тоқтат деп, тоқтатпасын бір ғой. Мына бүгін ауылдың қылмысын ашады ма? Ей, айналайын, жүр, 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 біз бірге жүр. Ой, ой. Қашын тағы боласыз, балам. Алло? Оу, төбетшен, амансың ба? Ай-ай-ай. Не? Келем дейсің ба? Ай-ай. Ай, мен ауылда болмайын шығармын. Бір жетіден кейін келсің қайтеді. Жарайды, жарайды. Ия, келсен кел. Күтім. Ай, осы, Лондонға ма бір жаққа қашық бітсен бекен. Бірақ, қашық бітгенім дейтісі, менің көріп жүреді қой бұлар. Ай! Не деп осы келсін? Тәптәуір моншаларың бар екен ғой. Кешіресіздер, шамал кешіп қалдық біз. Тіпті келмей қойғандарында болатын еді, тергеуші мырза. Ұрыларды ұстап, мойындатып отырмыз. Тоқтай тұрыңыз, мен түсінбей қалдым. Не деп тұрсыз? Не түсінбейтіні бар? Амалжан генерал мырза тайтпен хабарласып, жылқы тиелген көлікті ұстап, көлік жүргізу үшін тергеп, қатысы бар адамдарды қамап отырмыз қазір. Солай, сізге айтарым, тергеуші Сырым Мырза. Мына басыңызда қалпағыңыз қайырылып кетпей түзіп тұрғанда, қоштасайық. Сау болыңыз. Сикош, маған қарасы, тура зонада отыратын вор законияларын сүйретін салдым ғой. Ой, сен зонада да ақыл кірмейтін жар саған. Сен ол сөзін не маңына беретін білесің ба? Білмеймін.
Білмесең айтпа. Ондай сөздерді мен денем жыбырлап кетеді. Ой, қорға бермеші. Қарашы, денең бәрі акрашкан теріс сияқты болып кеткен. Ой, қоян жүрегі, ай, бір сүйгіш. Е, бірақ Қайрош, меніңше денемнің көп жері өзімдікі емес сияқты. Сүйгіш, мына қолыма қандай сүйлеп тастасам болады. Ал, Санжар Мырза. Былай, ауылды шулатпай, насырға шаптырмай, істі осы жерден жабайық. Анау жылқылардың бәрін орнына қой. Ауылды былықтырдың, енді өз еркіңмен арызыңды жаз. Біз көрмеген болайық. Жарай ма? Сіз бізді танымайсыз. Біз сізді танымаймыз. Бұл генерал Мырзатаевтың да ұсынысы осы. Жақсылық істейік саған. Сау бол, бала. Ал, жұмысың қалай? Бәрі жақсы аға. Әкем, анам сәлем айтып жатыр сіздерге. Ой, сәлем айт болсын. Жұмысың жақсы болса, жақсы шығар, бірақ жүрісің нашар екен сенің. Ауылға келеді екенсің. Ой, жұмыс деп шапқылап жүреді екен, ә? Үйге соқпайды екенсің. Бұл не? Кешірім өтінем аға, шаруа тығыз болып қалды да негізі. Ол шаруа деген өмір бітпейді. Шаруаның біткенін көріп пе едің. Асығып сол шаруа дегенше үйге келсейші, асыққан сайтанысы. Шай ішін. Ассалаумағалейкум. Міне, ояқ бөлші, ояқ кел. Салмас ба жетті. Е, жол болсын. Мына Арманға рахмет айтып кетуге келбек. Айттым мен. Армаш, саған көп-көп рахмет. Сен біздің нағыз жанкүйеріміз екенсің. А? А, ой, жанашырымыз. Арман, біз сені мақтамаймыз. Біз сенімен мақтанамыз. Ох, бәрекелді. Қайрош, бір өміріңде бір жасың алайық. Дұрыс әңгіме айтқан жерің осы шаруа. Негізі ші рахметті Арманға емес, адвокатпен Мәлік ағаға айту керек еді. Негізі бар ғой. О бастан маған ана Санжар деген мүлде ұнамаған. Ұнамайды болды. Шынымды айтсам бар ғой, сол маған ұнамайды, маған да ұнамайды. Түрі бар ғой, бір түрлі ғой. Ой, қойшы, түрінің бір түрлі ештеңесі жоқ, сүп-сүйкімдағы жігіт. Бірақ анандай тірлік істейтіні айтпайсың. Ой, қыздар, оның көлігі керемет қой негізі. Менің қыз кезім болса бар ғой, сол көлігіне алданып қалатын едім ғой. Ойбай, тіпті алданбай жүргендей сөйлемеш. Қойшы түйгі. Әй, ләззат, ондайларда сухой блатной дейді. Анау төбеттер көлігін тартып алып, Құттыбайға мінгізіп кетті ғой. Сен бар ғой осы өтірікті ауадан жасайсың ба, не қыласыңыз а? Ей, Құттыбайдың ана косяктарын жабам деп машинасын сатып жіберді ғой. Бәрі құрсын қыздар. Ана Сикош пен Қайроштың әкешелері түнді мен уайымдап ұйықтамай шыққан шығар. Енді уайымдамағандаш, Сикоштың әкесіне екі рет шақырыпты ғой. Нені? Скорыйды. Ааа. Әй, Қайроштың шешесіне үш рет шақырыпты. Сонда скорыйын бес рет келіп кеткен ғой, ұйықтамаған ғой. Ол болған екен. Уайым ғой, енді уайым ғой, жатқызбайды ғой. Көтеріліп кеткен ғой. Қара бауыр қасқалда қайдан ұштың пыр-пырлап ей. Сазың қалды сәбидің мен дегенде былпылдап ей. Қара бауыр қасқалдағай кері қай. Сиреп қалған тоғайға қанықпа деп көңіл ай. Үйян қалса иесіз айдың үшін сол қайғы. Қаңғып келген шөреге көлге пана болмайды ай. Үйян қалса иесіз айдың үшін сол қайғы. Қаңғып келген шөреге көлге пана болмайды ай. Yeah.